Сонымен жүремін тағы да 20 минут артқа, 15 минут артқа. Ағзам үйренеді, 1-2 апта жүремін тағы да. Сөйтіп бүкіл өміріме жай жайдан енгізейік, егер ол бар болмаған болса осы уақытқа дейін. Уже жаңағы 2025 жылды жоспарлайтын кезде, енді жылдың өзі бір айлардан тұрады ғой. Сол айтып жатады да, жаңағы сенің бір айларға жоспарың болмаса да, видение дейміз ғой, сонда бір көзқарасың болсын дейді да, анықтап алатын. Сол секілді жаңағыдай енді айлардың өзі апта бар деп жатамыз, апта бар күндерден. Енді сол күнімізді бір берекелі, сапалы етіп жоспарлау үшін бір арнайы техникалар бар ма? Иә, өте көп техника бар. Сіз күшті айттыңыз. Мысалы, айтады, мынандай бір қағида бар, ағылшындар айтады жаңағы, бір жылыңызды жеңу үшін, жеңіспен өткізу үшін айды жеңу керек дейді да. Айыңыз керемет өту керек. Айыңыз жеңіспен өту үшін сіздің аптаңыз керемет өту керек дейді. Енді аптаңыз керемет өту үшін сіздің күніңіз керемет өту керек. Бүгінгі күніңіз керемет өту үшін сіздің таңыңызды, to win a morning дейді да, сіз таңертеңді жеңуіңіз керек.